Соңғы жылдар Алматы облысында да асыл тұқымды ірі қара өсірушілер қатары көбейіп келеді. Осыған сыбаға бағдарламасы бойынша берілетін жеңілдетілген несие де сеп болуда. Мәселен, тек былтыр ғана өңірде 10 мыңға жуық ірі қара өсіретін 133 жаңа шаруашылық құрылған. Елбасының биылғы жолдауынан кейін аймақта қой шаруашылығын өркендету ісі де қолға алынды. Қазір қой төлдету науқаны жүріп жатыр. Облыс шаруалары бүгінде орта есеппен 100 саулықтан 105 қосыдан алып отыр. Мал өсірсен қой өсір, өнімі оның көл көсір. Бабаларымыздан қалған бұл нақылдың мәнін жетсулық шопандар жақсы білет. Қыс біраз қыспақ қалғанымен қазір малдың аузы көк көлінде. Төлдеген отар өріске шығып, қозылар ширап келет. Басқа түлікте қыстау маңында. Биылғы жылды жергілікті түйешілер де жақсы бастаған. Төртілік малдың ішінде мына түйе мал деген бағу қиын екен. Өзі екі жылда бір өседі. Қыс енді айбат жақсы болды кішкене. Айда қиыншылық көрдік. Көк көтерілгеннің бәрі қалады екен. Билен дүзгеге 90 бота береміз, Құдай берсе. Талай жылдан бері егіншілікпен айналысқан мына шаруашылық енді етті бағыттағы мал өсіруге бет бұрып отыр. Сыбаға бағдарламасы бойынша 19 миллион теңге несие алған шаруа қаржысына 110 бас әулекөл тұқымды сиыр алып, кәсібін дөңгелетуде. Тау қойнауындағы алғашқы қысым бақташылар сәтті өткізді. 2-3 жылдың ішінде ет өткізуге шама келеді. Бірақ мазалайтын мәселе де бар, дейді шаруа. Дәл қазір субсидия бойынша мәселе бар. Субсидияны алмай жатырмыз. Соған көмек сұраймыз. Өңірде ветеринарлық шаралар жүзеге асыруға 111 миллион теңге бөлінді. Қазір төрт түлікке тиісті вакцинация жасауға дайындық басталды. Шалғайдағы шаруаларды арнайы аралап шыққан облыс әкімі мал баққан шаруалар еңбегі ақталатынын айтты. Себебі мал шаруашылығын дамыту мәселесі елбасының тікелей қадағалауында тұр. Данияр Болысбекұлы, Мұрат Қастырғанов, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысынан.